Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 7-ші сынып алгебра 490-ға арналған 90-дық жиынтық бақылаудың мынандай бір тапсырмаларын орындап көрейік. Бірінші нұсқа, бірінші есебі. Айнымалының қандай мәндерінде алгебралық бөлшектің мағынасы бар? Демек, мүмкін мәндер жиынын табуымыз керек. Бізде бөлшекте мағынасы болмайды. Егер бөлшектің бөлімі 0-ге тең болса, бізде мағынасы болмайды. Демек, бөлшектің бөлімі бізде 0-ге тең болмау керек. Демек бізде x квадрат минус 4 тең болмау керек 0-ге. Осын теңдеу сияқты шығаратын болсақ, x квадрат тең болмау керек 4-ке. Демек x тең болмау керек түбір астында плюс минус 4. 4-тен бізде x демек тең болмау керек плюс минус 2. Демек x-ның орнына 2 мен минус 2-ні қойсақ, бізде Өрнектің мағынасы болмайды. Бөлшектің бөлімі 0-ге айналып кетеді. Енді жауабын жазайық. Жауабы сонда. Мүмкін мәндер жиыны бізде. X тең болмау керек. Плюс минус 2-ге. Немесе егер аралықпен жазатын болсақ оны. Минус шексіздіктен минус 2-ге дейін. 1 бу. Минус 2-ден 2-ге дейінгі аралық. Және 1 бу 2-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық болады. Сонда біз минус 2 мен 2-ні сандық өстен алып тастап тұрғанда аралықтармен жазғанда. Екінші есеп, бөлшекті қысқартыңыз. Сонымен бөлшекті қысқартайық. 25x куб 30x квадрат. 25 пен 5-ті 30-ды қысқартайық. 5-ке қысқартсақ болады. 25-ті 5-ке бөлсек 5 қалады. 30-ды 5-ке бөлсек 6 қалады. Мұнда x-тің кіші дәрежесіне қысқартамыз. X квадрат кіші дәреже. Демек x квадрат жағында 1 қалады. X квадрат x квадратқа бөлсек. Мұнда дәрежесін сызамыз. 3-тен 2 дәрежені асақ, 1 дәреже қалады. Сонда бізде 5 x қалды, алымында бөлімінде 6 қалды. Демек есептің жауабы 6-дан 5 x болады. 3-ші есеп, бөлшекті ықшамдап, a тең 2, b тең 3 болғандағы мәнін табыңыз. Сонымен тең деп жалғастыра берейін. Және көбейткіштерге жіктейін. Мұнда бізде бөлшектің алымы екі өрнектің айырмасының квадраты. Бізде 3a минус b-ның квадраты болып тұр. 3a минус b. Мұнда 3a минус b-ға қысқартып берсек болады. Мұнда 1 дәрежесі қалады. Сонда бізде қалды 3a минус b. Енді өрнектің мәнін табайық. A тең 2, B тең 3. Біздің өрнек 3A минус B болды қысқартылып, A-ның орнына 2-ні қоям, 3 көбейту 2, B-ның орнына 3-ті қоям. 6 азайту 3, тең 3 болады. Демек жауабы бізде 3-ке тең болды. Бізге бөлшекті ықшамдап деген, біз ықшамдап есептедік. Егер 2-ні және 3-ті ықшамдамай қойсақ та бәрібір осы жауапты аламыз. 4-ші есеп, бөлшекті қосу мен азайтуды орындаңыз. Сонымен орындайық. А-сы 3 бодан 2 плюс бодан 3. Ортақ бөлімге келтіреміз. Мұнда бо бар, мұнда да бо бар. Мұнда 3 жетіспейді. Демек, ортақ бөлім 3 бо болады. Мұнда 1-ден береміз, мұнда 3-ден береміз. 1, 2, 2, қосу 3 үшін 9. 3 бадан 9-а 2-ні қоссақ 11 болады. Бұл бірінші есептің жауабы, екінші есептің шығарайық. 4 минус y, дан 2 минус, мұнда y квадрат минус 16. Алымында y. Екінші
бөлшектің бөлімін көпчестерге жік дейін екі өрнектің квадраттарын айырмасы 16-ны мен 4-тің квадраты десем болады. Оқылықта мынандай формула бар еді. А квадрат минус b квадрат ол бізде тең болады. A минус b көбейтілген a плюс b осы формуланы қолданамыз. Менде a-ның орнында y тұр. B-ның орнында 16 деген 4-тің квадраты. Және мұнда орындарын ауыстырып жіберу керек. 4 пен y-тің орнын ауыстырып алдына минус шығарып жіберсек болады. Сонда минусты алдына шығарып жіберейік. y-4 мұнда минус y бөлінген y минус 4 көбейтілген y плюс 4 болады. Сонымен ортақ бөлім y минус 4 көбейтілген y плюс 4 болады. Мұнда минус бар, мұнда 2 бар. Мынаны демек біз y плюс 4-ке көбейтеміз. Және алдында минус бар, соны ескереміз. Минус 2 y болады. Және минус 2 4-тің 8 минус 8 болады. Және минус y бар. Ортақ бөлім сонда біз y минус 4 көбейтілген y плюс 4 болады. Мұнда ұқсас мүшелерді біріктірсек, минус 3 y болады. Минус 8. Және бөлімін көбейтіп жазып жіберейін. y квадрат минус 16 болады. Бұл екінші сеттің жауабы. Егер қысқартуға мүмкіншілік болса, қысқарту керек. Бірақ бізде қысқаратындай мүмкіншілік жоқ. Демек осы жауабы болып қалады. Бесінші сеп, алгебралық бөлшектерді көбейтіп бөліңіз. Сонымен бірінші көбейтуді орындайық. 12 ац квадрат. Бөлінген бұның 6 дәрежесі көбейту. Бұның 4 дәрежесі. Бөлінген 18 а квадрат с. Сонымен қысқаратын болса қысқартайық. 12 мен 18-ді 6-ға қысқартсақ болады. Мұнда 3 қалады. Мұнда 4 қалады. 6-ға қысқартса 2 қалады. Және а квадрат пен а-ны кіші дәрежесіне қысқартамыз. Мұнда 1 қалады. Мұнда дәрежесі кемейді. 1 дәреже қалады. Дәрежесін сызамызды 1 қалады. 1 дәреже. Және бұның 4 дәрежесі мен бұның 6 дәрежесін бұның 4 дәрежесіне қысқартамыз. Мұнда 1 қалады. Мұнда дәрежесін сызып 6-тан 4-ті азайтсақ 2 дәреже қалады. Мұнда сызда қысқарады, 1 қалады. Мұнда 1 дәреже кемейді, 1 қалады. Сонда бізде 2 қалды, 2 с қалды. Алында бөлімде бізде бұның 2 дәрежесі қалды. Және 3 бар. Және а-ның 1 дәрежесі қалған. Сонда бізде 3b квадрат а-дан 2 с болады есептің жауабы. Келесі басында x минус y-тің квадраты бөлінген x квадрат плюс xy бөлу 4x минус 4y бөлінген xy плюс y квадрат. Мұнда бізде x минус y квадрат деген сөз x минус y көбейтілген x минус y. Солай жазайық, x минус y көбейтілген x минус y. Мұнда ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығарып жіберейік бөлшектің бөлімінде. Сонда x қалады, қосу y қалады. Бөлуді көбейтумен ауыстырамыз. Екінші бөлшекке кері бөлшекті жазамыз. Ол үшін алынмен бөлімдерін орнына ауыстыруымыз керек. Демек үстіндегі тұрған алында тұрған астына жазылады. Және 4-ті шығарып жіберейін. Ортақ көбейткіш сонда x минус y қалады жақша ішінде. Бөлім алынды болады. Және y-ті жақша сыртына шығарып жіберейін. Ортақ көбейткіш сонда жақша ішінде x плюс
yigirip kaladı. Sonra kıskaratından kıskartak. X minus yigirip ben x minus yigirip kıskarayın deyip tur. X plus yigirip ben x plus yigirip kıskaradı. Yani bizde bunda yigirip kaldı. Yani kubit şibirin yigirip x'e bölsek x yigirip boladı. Y'ı y'ı bölsek minus y kvadrat boladı. Bölüngen bunda bizde 4x kaldı. Osı ikinci esepten cevabı. Altıncı esep örnekti ışamdanız. Sonra ışamda körek. Altıncı esep örnekti ışamdanız. Işamdap körek. Jene men amaldarga bölüp orındayın. Birinci köbütüdü orındayın jaqşa içindegi. Jene bir desten köbütçilerge jikte jibereyin. Köbütçilerge jiktelitin bolsa a kvadrat minus 2a plus 4'tün özün jazayın. Munda 2 örnektin kvadratların ayırması. Demek köbütçilerge jikteledi 2a minus 1 köbütü 2a plus 1 boladı. Kaytadan köbüt çevirsek bizde 4a kvadrat minus 1 şıkadı. Munda da ortak köbütkiş a'nı jaqşa sırtına şıkar jibereyin. Sonra jaqşa içinde kalat bizde 2a plus 1. Munda 2 örnektin kubtarın kosunsı 8 degen 2'nin kubu. Demek köbüt çevirsek jiktesek a kosu 2 köbütlügen a kvadrat minus 32'nin köbütünsü 2. Және 2 квадраты плюс 4. Қысқаратындарын қысқарып жіберейік. 2 плюс 1 мен 2 плюс 1 қысқарады. Мұнда а квадрат минус 2 плюс 4 пен а квадрат минус 2 плюс 4 де қысқарады. Сонда бізде қалды 2а минус 1 көбейтілген a plus 2 қалады. Алымында бізде a ғана қалды. Енді азайтуды орындаймыз. Екінші амал. Демек осыдан біз азайтамыз. 2a квадрат минус a-дан a plus 2-ні. Демек 2a минус 1 көбейтілген a plus 2. Мұнда а бар, азайту. Және мұнда ортақ көбіткіш а-ны жақша сыртына шығарып жіберейін, сонда бізде 2а минус 1 қалады. Мұнда а плюс 2. Енді ортақ бөлімге келтірейік. Ортақ бөлім бізде 2а минус 1 болады. Және а болады. Және a плюс 2. Демек, мұнда бізде көбейтеміз a-ға. Екінші бөлшекті көбейтеміз a плюс 2-ге. Бір дестен көбейте берек. A-ға көбейтсек a квадрат. Мұнда минус бар екенін ескертейік. Және a плюс 2-нің квадраты болып тұр. Демек, минус. Алдында минус бар, бір дестен жақшан ашайын, а квадрат болады, минус болады. Екі еселенген бірінші өрнектің екінші өрнектің көбетінсі минус 4а, және екінші өрнектің квадраты минус 4 болады. Мұнда бізде а квадрат пен а квадрат қысқарайын деп тұр. Және мұнда минус 4-ті шығарып жіберсек, a plus 1 болады жақша ішінде. Сонымен бізде a, мұнда 2a минус 1, және көбейтілген a плюс 2,
Мында жақшаны алына минус 4 шығарып жіберейік. Сонда жақша ішінде а плюс 1 қалады. Енді осыны бөлеміз. Жақша сыртындағы а квадрат плюс 2а-дан 4-ке. Үшінші амал бұл. Минус 4 жақша ішінде а плюс 1 бөлімінде а болды. 2а минус 1 көбейтілген а плюс 2. Бөлу а квадраттан плюс 2а. Мұнда 4. Біріншісі бөлшектің өзін жазамыз. Және екінші бөлшекке кері бөлшекті жазамыз бөлгенде. Демек минус 4 а плюс 1. Бөлімінің өзін жазамыз. А 2а минус 1 а плюс 2. Көбейту 4-ті бөлімінде жібереміз астына. Мұнда ортап көбейткіш а-ны жақша сыртына шығарып жіберейік. Сонда бізде а плюс 2 қалады. Мұнда минус 4 пен 4-ті қысқартып жіберейік. 1 қалады. Мұнда минус 1 қалады. А плюс 2 мен а плюс 2-ні де қысқартып жібереміз. 1 қалады. Және а мен а-ны да қысқартып жібереміз. Сонда бізде қалды. Бөлшектің бөлімінде 2а минус 1 қалды. Алымында бізде минус а плюс 1 қалды. Енді 4-ші амал осыдан азайтамыз. Минус а плюс 1. 2а минус 1. Мұнда ортақ көбейткіш 3-ті жақша сыртына шығарып жазып жіберейін бірдестен. 3-ті шығаратын болсақ 1 минус 2а болады. Мұнда а плюс 4. Енді мұнда 2-ін орнын ауыстыруымыз керек. Не бірінші бөлшектен, екінші бөлшекте. Мен екінші бөлшектің бөлімін ауыстырайын және алдындағы таңбасын ауыстырып жазамын. Сонда минус а плюс 1. Мұнда 2а минус 1. Мұнда плюс қыл жібереміз. А плюс 4 бөлінген 3 көбейтілген 2а минус 1 болады. Мұнда қайтадан минусты алдына шығарып жіберсек, алдындағы минус өзгереді таңбасын. Енді ортақ бөлім, сонда мұнда 3 көбейтілген 2а минус 1 болады. Мұнда 3-ден береміз, мұнда 1-ден береміз. Сонымен ортақ бөлім бізде 3 көбейтілген 2а минус 1 болды. Мұнда біз 3-ке көбейтіп жазып жіберейік. Және алдында минус бар, минус 3а болады. Және минус 3 болайын деп тұр. Мұнда плюс а және плюс 4. Құсас мүшелерді біріктірейік. Мұнда бізде минус 2а болайын деп тұр. Минус 2а. Және минус 3-ке 4 болсақ плюс 1. Үш көбейтілген 2а минус 1. Мұнда бөлшекті қысқарту үшін минус 2а мен 1-дің таңбасын ауыстыруымыз керек. Алдына минусты шығарып жіберсек болады. Сонда минусты шығарып жіберсек бізде жақша ішінде 2а минус 1 болады. Мұнда 3 көбейтілген 2а минус 1. Минусты қайтадан жақшаға көбейтіп жіберсек бізде минус 2а плюс 1 қайтадан шығады. Мұнда қысқартып жіберсек болады енді 2а минус 1-ге. Сонда бізде минус 3-ден 1 болады. Бұл бізде 6-шы есептің жауабы. Демек жауабы минус 3-ден 1 болады. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.